Шығыс Қазақстанда мәңгілік елдің заң керуені акциясы басталды. Ұйымдастырушылар халыққа құқықтық кеңес береді. Әлеуметтік желілерде онлайн қабылдау жүйесі іске қосылыпты. Дәстүрлі акцияның биылғы ерекшелігі осы. Соның арқасында Семейде өткен шара кезінде Шығыс Қазақстандық 60-қа жуық тұрғыны прокурормен онлайн байланысқа шыққан. Сөйтіп мамандар 1500 адамға тұрғын үй коммуналдық әлеуметтік сала, еңбек құқығын қорғау сынды мәселелер төңірегінде түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Мемлекеттік органдарға, облыс прокуратурасына өзінің осы күнделікті жұмыстарының себептеріне келмейтін азаматтармен оларға өзіміз келіп, олардың мәселелерін тыңдау, қандай сұрақтар олар қойған, со бойынша қолымыздан келгенше өзіміздің айтылатын барлық құжатсыз енді олар құжатсыз келеді ғой. Сондықтан өзіміздің жауаптарын бәрін түсініктемеде жүргізіп жатырмыз.